шамалы хабарым бар. Сосын өткенде өткізген наурыздарыңызды осы мен жақын адамдарым бар келді. Соның ішінде мына Ғалия ұлттық университетте сабақ береді. Студенттердің арасында жүрді. Осы кісілер барды, өте керемет деп келді. Интернеттен де, қазіргі әлеуметтік желілерден де оқыдық. Өте үлкен шара, шын мәнінде ұлт үшін, халық үшін бір сондай наурыз болды. Бізде әдетте наурыздарда не істейді? Киіз үйде күл қойып, оқушылар жақсы біледі, бастықтар кіреді, жұрт далада пирожки жеп, бірдеңке жеп, алаңда жүреді, сосын уылдатып, шуылдатып, концерт жасайды. Ондайдың талайын бастан өткердік. Енді мен кішкене ұзарақ сөйлесем, айып етпеңіздер, сіздер тамағына беріңіздер. Өйткені жаңағы осы алдымызда сөйлеген азаматтар, Қалипаш бар, бәрі жаңа пікірлесіп тұрғанда, бұл бәріміздің көңілімізде, көкейімізде жүрген өте уақыты келген нәрсе екенін біз біліп отырмыз. Осы дастарханның басындағы бәріңізді, біреуіңізді бетпе-бет білем, қалғандарыңызды бір кеңесте болғаннан кейін жазғандарыңыз, сызғандарыңызды, жалпы ой-идеяларыңызды бәрімен таныспыз. Өйткені ақпараттық кеңесте отырмыз бәріміз. Негізінен осы жаңа өздеріңіз айтпақшы, бәрін жаңағы мемлекетке, үкіметке сырып қойып, соған итеріп қойып, өзіміз сол бір не дейді, орысша иждивенность дейді, қазақша не деп айтады? Масыл сияқты деген психология қазір кетіп бара жатыр. Өйткені 23-24 жылдың ішінде қоғам қатты өсті. Сондықтан мына азаматтық қоғам дегеніміз, қоғамның өзі оянып, іштей жаңағы шаруалар жасай бастау, қимыл-әрекет жасай бастау, ол қоғамның оянуы деп білемін мен. Соның ішінде мен кішкене тарих айтайын. 1996-97 жылы екен, 2000 жылға дейін осы Қазақстанда Сорос Қазақстан қоры деген жұмыс істеді. Ол қор туралы ойбай анау-мынау деп айтты, Ресейде капиталист біз құртып жатыр деп жапты. Сол қорда мен не екенін білмеймін, мені Герольд Бергер ұсынған екен осы кісі. Сонда мен мәдениет комиссиясына сарапшы болып 3-4 жыл жұмыс істедім. Сонда сол қордың негізгі міндеті, ол енді Соростың өзінің бір міндеті болған шығар, мен сол кісімен сөйлестім, сұхбат жасадым, бірақ ағылшын тілін білмеймін, аудармашы арқылы. Сонда сол кісіден сұраймын, сіз соншалықты бай адамсыз деймін да, енді Соростың ақшасын білесіздер ғой. Сізге бұл не қажет деді, жұрттың бәрі күмән тудырады. Енді әдетте ойлайды, ойбай мына идеологияны жаулауға Американы сөйтсем айтады, маған ана кісінің айтқан, дорогая Әлия дейтін аудармашыны айтып тұрғаны, мен өзім сонда өзім кішкене қор сездім, өйткені ағылшын тілін білмеймін. Сол кезде ойлағам, мен ағылшынды үйреніп алайын деп, әлі үйренген жоқпын, бір 3-4 сөзді ғана білемін, қазақ тілін ғой. Сонда айтады, мен дейді, ақшамның даже қанша екенін білмеймін дейді, мен оны не істеймін дейді. Мен қоғам неғұрлым ашық болса, қоғам неғұрлым өскен болса, онда соғұрлым жақсы болады дейді, сізге де, бізге де. Сондықтан мен мұндай қорларға, әсіресе ол кезде бізді Қазақстан енді қазір дамушы жақсы әлемнің 30-ның қатарына еніп жатырмыз ғой. Ол кезде дамып келе жатқан елдер солай өте қатты ақша бөліп тұрды. Сонда жаңағы әртүрлі мәдениет болды, заң болды, содан кейін ғылым болды, білім болды, өте бақ болды, көптеген оның жаңағы эксперттік комиссиялар болды, сонда өте мықты концепциялар болды. Мен оның нәтижесі болғанын мен жақсы білемін, өйткені біз сонда көптеген конкурстар өткіздік. Мына қоғамда қазір қандай қажеттілік болып тұр, сол тұрғыдан конкурстар өткізіп, содан біздің сарапшылар атамыз болды. Сонда қазіргі, мен аттарын айтпай қойын, қазіргі атағы жер жарып жазушылар қазір 40-тан асқан. Сол қордың конкурстарына шыққан адамдар, қазір өте белгілі адамдар олардың бәрі. Ана драматургиядағы жігіттер. Сонда ол қор енді кейін Қазақстан кішкене өсті ғой, сосын жауап, ол тек қана қазір грантты ғана біледі, гранттық поездкалар. Содан кейін құқық деген мәселені жұмыс істейді олар. Сонда айтайын деп тұрғаным, жаңағы сіздердің бәріңіздің пікірлеріңізді қосылам, бірақ нақты бір концепция жасап алып, өздеріңізде бар шығар, мен оны біліңкіремеймін ғой. Содан кейін нақты бір бағыттарда жұмыс істеу керек. Енді бізде қазір мен ойлаймын, қоғамның психологиясы өзгеріп келеді. Қалталы адам болса, бай адам болса, ол деген жағдай ойға жаңағы үйтіп алған, бүйтіп алған кішіміз, ол адал еңбек келген қаржы, бірақ соны ол қалталылар бізде қазір түсінді ғой деп ойлаймын, өйткені қоғам өспесе, қоғам мықты болмаса, оның байлығы адамның шығармай, шетелге кетіп, барқадар тауып жатқан ешкім жоқ қой. Сондықтан жігіттер сіздерге өте ырзашылық білдіргім келеді. Сіздердің сондай түсіністікпен өздерінің жан ұғымдарыңызбен осындай шараға келгендеріңіз, бұл өте Алла Тағала қолдайды, өте үлкен сауап, өйткені жасап жатқан шараларыңыз, әсіресе жастарға старт жасап жатқандарыңыз, өйткені болашағымыз жасар. Енді менің бір айтпақ ұсынысым, сіздер енді мен ішкі жұмыстарыңызды үйретемеймін, стратегический концепция жасап алып,
Содан кейін мен енді бұл жерде ұлттық мен дұрыс емес деп ойлаймын. Мына бізде мүшәйралар ақындарға көп жарияланады. Мен бір айтатын нәрсе, мен оған қарсы емеспін. Қазір мына жариялаудың ешқандай проблемасы жоқ та. Біздің кезімізде ұлпаштар, қайынпаштар осында білесіздер ғой да. Бір мақалам шықса, бір жаңағы ұлтбектердің мысалы студент жүргенде жинақтар шықты, соның өзінен үлкен жаңағы қоғамда үлкен резонанс тудыратын. Қазір ондай резонанс жоқ, өйткені жариялану өте оңай. Қазір баспасөзде, газет журналдарда өте нашар өлеңдер шыға береді, оған жұрттың бәрі үйреніп кетті. Ешқандай бір не жоқ та, бір талғам қалыптаспаған. Содан кейін қазір қоғамда не болып жатыр, қандай процестер жүріп жатыр, соның бәрі зерделеп отыратын бір институттар кішкене жетісіңкіремей тұрған сияқты. Әрине ондайлар бар. Мына университет, мысалы, қайынпаштар, оландар, әркім өз университеттерінде мына асекеңдер үлкен жұмыстар жүргізеді. Мысалы, неше түрлі бірлестіктер бар, мен білемін ұлттық өнер академиясында бірлестіктер бар. Соның бәрін бір жаңа сапалық бір деңгейге шығарса деген ойым бар. Ол үшін осы қор, сіздер енді мүмкін белгілі бір қаржылық қорларыңыз бар шығар, мен ол жағын білмедім. Біздер тіпті ақсыз көмектесуге дайынбыз. Бізге жаңа қайынпаш айтпақшы, біз енді қалай айтсам екен, жақсы тұрған жақсы, бірақ құдайға шүкір жейтін нан шайымыздың ақшасы бар ғой. Бірақ сол егер ондай мүмкіндік жаңағыдай мүмкіндік болмай жатса деген ғой, еркін кез келген уақытта көмектесуге дайынбыз. Бірақ сондай бір концептуальный стратегический бағдарлама болса. Меніңше қазір мына эстрада өте қатты дамыған. Оларда мына шоу-бизнес дейді ғой, оларда мына бүгінгі нарыққа кірігіп алған ғой олар. Бізде қазір не ақсап жатыр? Әдебиет. Әдебиетте енді ұлтбек ақындарға тиісе бердім ғой деп, ақындарда кішкене мүшәйралар болып тұрады, фестивальдар болып тұрады. Содан кейін мысалы неше түрлі сондай өтеді, бірақ оның әрі қарай несі жоқ, қалай кішкене мән маңызы жоқ та. Мысалы сіздер сборник шығарасыздар қазір, ол бір 1000 дана болып шығады. Оның ешқандай несі жоқ, эффекті жоқ та орысша айтқанда, коэффициент действиясы жоқ. Ондай конкурстардың талайын білемін мен. Мысалы, жаңағы ұлттық кітапхана жүргенде, мысалы, Мұрат ағай болғанда, мысалы, сондай бір адамдар ғой, қай жерде Мұрат ағай Сорос қорында жүргенде керемет үлкен идеялар жүзеге асты. Содан кейін ұлттық кітапхана бар еді, осы асекеңдер бар, сонда үлкен конкурстар жүрді. Содан шыққан бірен-саран драматургтар бар. Әсіресе мына кітапқа, әдебиетке байланысты конкурстарда мен соның жалғасып жатқан мен онша өзім сезінбеймін, көне білмейтін шығар. Мысалы, неше түрлі конкурстар өткізеді, ана кімдер өткізеді ғой, бір Самсудқа бір конкурс жыл сайын алтын қалам деген өткізеді. Балалар әдебиеті. Алтын қалам жастарға. Содан кейін дарабоз деген бар. Мүмкін мен білмейтін шығармын, бірақ бір сондай үлкен резонанс жоқ та. Сондықтан осыны бір қай тұрғыдан жасау болады, осы жағын мүмкін ойласып көруге болады. Содан кейін меніңше мына театр саласына назар аудару керек. Қазағымыз. Олардың бәрі жақсы ғой, енді қоғамдық қорлар, қоғам өзі іштей оянып жатқан, шамалы бұлақ болса көзін ашып бір жасқа кішкене қолдау жасап жүрсе, оның бәрі жақсы, бірақ осының бір стратегиялық тұрғыдан эффектісі болса деп ойлаймын да. Сол тұрғыдан келгенде жан-жағын ойласып, мысалы ғылым бар, ғылым саласы, содан кейін театр, мысалы театр, жаңа өздеріңіз айттыңыздар, Ресейде кім айтты? Ұлан, сен айттың ғой деймін? Ресей айтты. Ресейде мысалы театр деген шетелдерде әлде олардың өздерінің несі сондай дүниетаным сондай ма? Бір қаланың өзіне бәленбай театр бар. Оларды мемлекет қаржыландырмайды ешқайсысы. Мысалы үлкен ласкалылардың өзі мемлекет қаржыландырмайды. Мен Екатерина Брайтман, Питер Брайтман деген кісілердің несінде ол үлкен бір Сорос шақырып сол кезде көп жүргізді. Біздің қоғам дайын болмады да өзі. Мысалы, бұлар жасады, олар обал нешін байқыздар әбден жаңағы өздерінің көмегін береміз деп, сонда мына редакцияларда ұлттық не жоқ жаңағы. Ана Мұхтар ағамыз Ғали Акишев атады, ана Жалын журналына кіселік сәкілеміз деген ғой. Әзіл болсын. Жалын журналында кіселік сілесі ойбай кабинет босандыр. 90 жылда кабинет босандыр, кіселік келіп. Сонда жұмыс еді ғой, бір кабинетті босатып бұлар. Сығылысып отырыңыз дейді. Жігіттер дейді, ойбай босатындар, Мұхтар ағайды шақырып, босатындар оның кабинетті кіселік келеді деп айтады. Сонда кабинет босатып, сөйтсек дейді, қарасақ дейді, мынадай бір ақпарат дейді. Сол сияқты, ол кезде қоғам дайын емес еді, сонда редакцияларға звондап мен ана жұлдызға ол кезде Олпаш сен жоқсың жүрді. Жаңа газеттерге звондап, мына жақта не берейін деп жатыр, компьютер бірдеңке берейін деп, бір заявка берсеңдерші. Сөйтсе, осы бір-екі редакция заявка беріп сөйтіп. Сонда қоғам дайын емес еді, қазір қоғам бәрі соншалықты дайын болып тұрғанын айтып тұрмын. Ұзақ сөйлетті негізі. Енді тағы бір айтатын нәрсе, жаңағы театр, содан кейін бұл жерде кішкене бейнелі өнер өте продвинут, өйткені оларда неше түрлі аукциондар, биенналелер өтеді да. Бірақ қазір мен ойлаймын, енді мүмкін мен қателесіп тұрған шығармын. Қазір кішкене бұрынғы моноң қағам жайылып кеткеннен кейін, мысалы бірталай жұрт Астанаға кетіп қалған, бірталай жұрт облыстарға кетіп қалған.
жұрттың бәрі Алматыда тұрсын деген тұрғыдан емес, бірақ сол әр жерде сондай қатты осы движениялар болу керек сияқты. Бәріңізге рахмет. Ұзақ сөйлесем айтып